бар ма, құрметті көрермендер? Менің Қазақстаным тележобасы алдағы жарты сағатта өздеріңізге көпұлтты Қазақстан қоғамындағы маңызды оқиғалар жайлы баяндайды. Әңгімеміздің негізгі арқауы Қазақстан халқы ассамблеясы мен этномәдени бірлестіктер өміріндегі қызықты жаңалықтар. Елге белгілі замандастарымызды толғандырған жайлар және Қазақстан мен өзге мемлекеттер арасында ғылым, мәдениет, білім беру саласындағы халықаралық ынтымақтастық. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Бұл менің Қазақстаным дейді Алматы қаласының тұрғыны Жәмиля Атабиева. Айшықты оқиға Қазақстан Республикасы президенті мұрағатында «Күшіміз бірлікте» тақырыбында дөңгелек үстел мәжілісі өтті. Мәдениеттер фестивалі Горец-Кавказ би ансамблінің құрылғанына 10 жыл. Біз енді Алматы тұрғыны, Балқар қызы Жәмиля Атабиева қызмет істейтін орталыққа бет алдық. Бүгінде Жәмиля халыққа пайдалы іспен айналысып жүр. Ол адамдарды артық салмақтан арылтуға, дұрыс тамақтануға үйретеді. Медицина орталықтарының бірінде сыртында дәрігер-диетолог деген жазуы бар кабинетте Ингушетия Республикасының мәдениет қайраткері, әлем чемпионы, каратэ-до ситарюден үшінші дан иегері, Мәскеудегі Бештауэль столица Балқар мәдениеті қоғамының төрайымы отырады. Жәмиля Атабиева дәрігері. Ол Мәскеу ауруханаларының бірінде акушер-гинеколог болып, 10 жыл қызмет істеді. Қызмет бабымен Алматыға жиі келетін Жәмиля осы қалада бір жолата тұрақтап қалды. Қазақ жеріндегі бауырлары Балқар қызын ыстық ықыласпен қарсы алды. Көп ұзамай бойжеткен осында тұратын Қарашай жігітіне тұрмысқа шығып, Қазақстан туған отанына айналды. Родилась на Кавказе. Кавказда дүниеге келдім. Өмір бойы Мәскеуде тұрдым. Алматыға келіп, тұрмысқа шықтым. Маған бұл жер қатты ұнайды. Әрине, алғашында біраз қиындықтар болды. Бір жақсысы, мұндағы адамдар кеңпейіл, бауырмал екен. Ресейде туып өссем де, мен үшін Қазақстанның орны бөлек. Осында келген соң, нутрициология саласының маманы ретінде өзімді жаңа қырымнан көрсеттім. Ты понимаешь, что здесь люди намного теплее и душевнее, естественно. Жәмиля Тауғызы, отбасындағы 5 баланың үлкені. Ата-анасы оны жастайынан ұлттық дәстүрді сақтап, ана тілін құрметтеуге тәрбиеледі. Негізгі жұмысына қоса, қоғамдық қызметпен айналысуға бел буған Жәмиля Москвадағы Бештауэль Астана Балқар мәдениеті қоғамын басқарды. Осы қызметте жүргенде ол Қарашай мен Балқардың тарихын, мәдениетін, әдебиеті мен ән-би өнерін бұрынғыдан да тереңірек біле түсті. Ол Алматыға келгеннен кейін де осы бағытынан айныған жоқ. Бір жақсысы бұл жерде әр ұлт өкілдерінің халықтық дәстүрді күнделікті өмір салтын айналдыруына мүмкіндік мол екен. Как самая старшая дочь в семье. Отбасының тұңғышы Жәмиля соңынан ерген сіңлілері мен інілеріне үлгі болып, әке-шешесінің сенімін ақтап жүр. Ол өз ісін жетік білетін, әрдайым айналасына шуақ шашып жүретін жан. Она человек очень ответственный. У неё очень много пациентов, которые к ней. Жәмиляның арқасында көп адам артық салмақтан арылды. Емделушілерде білікті маманға сенім артады. Ол жұмыстағы әріптестерінің бәрімен тіл табысуға тырысады. Мейірбан, елгезек, өте сыпайы. Сондықтан оны жұрттың бәрі құрметтейді. На сцене обладатель третьего дана чёрного пояса по карате до ситорю. Чемпионка мира Джамиля Атабиева. Жәмиля спортпен шұғылданғанын ұнатады. Кезінде ол каратэ спортымен айналысып, тіпті әлем чемпионы атағын алған. Спорт оның ерік жігерін шыңдап қана қоймай, өмірлік серігін табуына да себепші болды. 2007 жылы болған бір жарыста ол еркін күреспен айналысатын балуан жігіт Расул Байрамуковпен танысты. Көп ұзамай осы жігітке тұрмысқа шықты. Дәрігер ретінде де, жар ретінде де ол өте мейірімді жан. Өмірді кездесетін әр алуан жағдайларға түсіністікпен қарайды. Қандай мәселені де ушықтырмай, өз жөнімен ретке келтіріп, ақылмен шешеді. Ол үлкеннің де,
кішінің де жанын түсіне біледі. Отбасы дегеніміз ерлі-зайыпты екеудің бір-бірін қас-қабақтан түсінуі. Отбасы туралы біздің ұғымымыз осындай. Мен өзімді бақытты жанмын деп есептеймін. Қазіргі уақытта сырласып, әңгімелесетін адам табу қиын. Ал мен онымен кез келген тақырыпта ағымнан жарыла сөйлесемін. Қазіргі кезде жақсы жар табу оңай емес. Қазақстанда туып өспесе де, Жәмилә біздің салт-дәстүріміздің бәрін біледі. Бұл жағынан алғанда қазақтың келіншектерінен қалыспайды. Бір қызық жағдайды айтайын. Алғашында Расул екеуі бір-бірімен хат жазысып жүрді. Расул ауыз екі сөзге де, хат жазуға да шорқақтау еді. Жәмиләға жолдайтын хаттарын мен жазып берушем. Олай болса Жәмилә маған ғашық болды ғой. Әрине, олар керемет жарасымды жұп. Балқардың барлық қыз-келіншектері сияқты, Жәмиләда неше түрлі дәмді тағам әзірлеп, қонақ күткенді жақсы көреді. Қашан келсеңіздер Расул екеуінің үйіне туыс-достары келіп, мәре-сәре боп жатады. Қонақсыз үйдің сәні бар ма? Тума туыс, дос жаран келгенде көңілдері көтеріліп, бір жасап қалады. Қазақстанға келгеніме қуанамын. Терезеден көрініп тұрған таушыңдары қандай әдемі. Мен бұл шаһарды басқа мегаполистердің ешқайсына айырбастай алмаймын. Бұл жердің табиғаты тамаша, климаты жақсы. Жаны жайсаң адамдарын айтсаңызшы. Қазақстан екінші отанымыз. Осында елде тұрып жатқаныма қуанамын. Я выросла на рассказах о Казахстане. Жұмыста да, спортта да, қоғамдық қызметіне де атқаратын шаруалары бастан асатына қарамастан, Жәмилә Атабиева отбасын бәрінен жоғары қояды. Ең алдымен балалары мен отағасының жайын ойлайды. Соларға жақсы болса екен дейді. Алдына жаңа мақсат міндет қойып, үлкен табыстарға қол жеткізсем деп үнемі алға ұмтылады. Сайып келгенде осының бәрін солар үшін істейді. Айшықты оқиға атты тұрақты айдарымызда біз Қазақстанның этно-мәдени бірлестіктеріндегі іс-шаралар жайлы, Қазақстан халқы ассамблеясының акциялары мен жаңа бастамалары және мәдениет, ғылым, білім салаларындағы халықаралық жобалар туралы әңгімелейміз. Біздің тілшілеріміз бұл жолы да ең қызықты жаңалықтармен таныстырады. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті мұрағатында болашақ үшін естелік халықаралық жобасының 10 жылдығына орай рухани жаңғыру, еліміздің қуаты, халқымыздың бірлігінде тақырыбында дөңгелек үстел мәжілісі өтті. Кезінде бұл Қазақстан Республикасындағы Мицва еврей ұлттық ұйымдары орталықтары қауымдастығы бастамасымен қолға алынған жоба еді. Жоба мақсаты соғыс кезінде Қазақстан мен Орталық Азия аймағына депортацияланған және эвакуацияланған СССР азаматтары жайлы ақпарат жинап, құжат түрінде бекіту болатын. Дайын материалдар «История, память, люди» жинағында жарық көрді. Дөңгелек үстел аясында осы жинақтың үшінші басылымының тұсаукесер рәсімі өтті. Бұл үлкен еңбек. Кітапты шығаруға 12 елдің ғалымдары қатысты. Соның ішінде Америка, Канада, Германия, Польша, Израиль және тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің ғалымдары да бар. Кітапқа белгілі ғалымдар, тарихшылар және мұрағат қызметкерлері жазған 70-тен аса еңбек кірген. Материалдарды жинауға Қазақстан Республикасы президенті мұрағатының қызметкерлері де көмектесті. Мұрағат қызметкерлері қайырымды, адал және кәсіби шеберлігі жоғары мамандар. Осы кісілермен ынтымақтаса жұмыс істеу арқасында көп нәрсеге қол жеткіздік. Биыл мұрағаттың құрылғанына 25 жыл толды. Мемлекетіміздің тарихын, шежіресін кейінгі ұрпаққа жеткізу үшін еңбек етіп жүрген осы ынтымақты ұжымды мерейлі мерекесімен құттықтаймын. Дөңгелек үстел жұмысына Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері, қалалық, облыстық және республикалық этномәдени бірлестіктер жетекшілері қатысты. Қазақстан Республикасының президенті мұрағаты қызметкерлері жиналғандарға Қазақстан этностарының елімізге келгеннен бергі өміріне қатысты құжаттар қаншама жыл бойы үзбей жинақталып келе жатқаны туралы айтты. Хаттар, фотосуреттер, жарлықтар, қаулылар және мемлекеттік органдар жіберген хабарламалар, сол кездегі оқиғаларды көзімен көрген жандардың естеліктері мұрағаттың ақпараттық қорын әлі де болса толықтыра түсер еді. Бір сөзбен айтқанда, біздің негізгі мақсатымыз құжаттарды қолымызға тапсырылған күйінде сақтап, кейін ұрпаққа жеткізу. Жыл сайын мемлекеттік қорға 5000-нан астам жаңа құжат түседі. Солардың ішінде Қазақстан халқы ассамблеясына қатысты құжаттар да бар.
қор көлемі жылдан жылға ұлғайып келеді. Қазір бар күшімізді салып, қорды сандық жүйеге көшіруге кірісіп жатырмыз. Сандық жүйеге көшу зерттеушілердің осы құжаттарды пайдалануына және мұрағат материалдарын ғылыми айналымға енгізуге мүмкіндік береді. Қазақстан Республикасының президенті мұрағаты фойесінде тақырыптық көрме ұйымдастырылды. Экспозицияға әр жылдардағы құжаттардың сандық көшірмелері, фотосуреттер, хаттар, күнделіктер, жұмыс жазбалары, статистикалық ақпараттар қойылды. У нас хранятся документы вот бізде Қазақстандағы әртүрлі этностарға байланысты 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарынан бергі құжаттар сақталады. Экспозицияны 4 бөлімге бөлдік. Бірінші бөлімде 20-шы 30-шы жылдардағы құжаттар сақталған. Солардың ішінде депортация кезіндегі құжаттар да бар. Екінші бөлімде соғыс кезіндегі құжаттар жинақталған. Елімізге эвакуацияланған заводтар мен мекемелермен және университеттермен бірге өзге республикалардан көп адам көшіп келді. Соларға байланысты құжаттар осында жинақталған. Үшінші бөлім Қазақстан халқы ассамблеясының құрылуына арналады. Ал төртінші бөлімде тікелей этномәдени бірлестіктерге байланысты құжаттар бар. Мерейтойға орай биыл күзде өткізілетін «История, память, люди» атты 10-шы халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда Қазақстан Республикасының президенті мұрағаты мен Қазақстан Республикасындағы Мицва еврей ұлттық ұйымдары орталықтары қауымдастығы жұртшылық назарына тағы да бірталай материал ұсынбақ. Алматыдағы Корей білім беру орталығында 1 наурыз қозғалысының және Корея уақытша үкіметі құрылуының 100 жылдығына арналған кездесу өтті. Корейлердің 1919 жылдың 1 наурызындағы Жапон басқыншылығына қарсы жаппай көтерілісі Самель Ундон деп аталады. Осылай 1 наурыз қозғалысы Корей халқының бостандығы мен тәуелсіздігінің нышанына айналды. Дүние жүзінің, соның ішінде Қазақстан корейлерінің осындай маңызды оқиғаны есте сақтауы қуанарлық жай. 1905 жылы Жапония Кореяға бірінші рет шабуыл жасады. Бірінші наурыз қозғалысында түрткі болған осы жағдай еді. Жапония 1910 жылы Кореяны түгелдей жаулап алды. 1919 жылы корейлер Жапон үкіметінің тәуелсіздік беруін талап етті. Оңтүстік Кореядан келген азаматтармен тығыз қарым-қатынас орнатқалы, Корей халқының тарихындағы белгілі оқиғалар жайлы көбірек біле бастадық. Самиль Ундон сондай оқиғалардың бірі. Қазақстандық корейлер 1 наурыз қозғалысының қашан және не себепті болғанын білуі керек. Осыдан 100 жыл бұрын корейлер тәуелсіздік декларациясын жариялады. Сол кезде 2 миллионға жуық адам демонстрацияға шықты. Мыңдаған адам қаза тапты. Ақыр соңында Корея тәуелсіздікке қол жеткізіп, әлемдегі ең ірі экономикалық державалардың біріне айналды. Іс-шара аясында осы тақырыпта балалар суретінің байқауы өтіп, көрмеге Кореяны азат ету жолындағы күрескерлердің фотосуреттері қойылды. Фотосуреттердің астына қаһармандардың қысқаша өмір баяны мен елі үшін сіңірген еңбегі жазылды. Фото көрмеге 1 наурыз қозғалысына қатысушылармен қатар Корей халқын Жапон езгісінен азат етуде үлкен қайрат көрсеткен адамдардың суреттері де қойылды. Олар Кореядағы ғана емес, сонымен қатар шекаралас елдерде, Ресейдің қиыр шығысында және Жапонияның өзінде бостандық үшін күресті. Корея диаспорасы шоғырланған жерлердің бәрінде Жапон басқыншылығына қарсылық білдіруші ұйымдар құрылды. Корея тәуелсіздігі жолындағы күрескерлердің ұрпақтары ұйымдастырған Докниб қоғамының құрылғанына биыл 20 жыл болады. Докниб қоғамы тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің азиялық бөлігіндегі, оның ішінде Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстандағы корейлердің басын қосты. 1944 жылы Қазақстанда дүниеге келдім. Кореяның тәуелсіздігі жолындағы күрескер Мин Гын Хо атам жайлы әкемнен және ағамнан естідім. Менің атам өз елін, өз халқын шын сүйген. Ол ата аңызға айналған қолбасшы болған. Оның үстіне жауынгерлік өнерді шебер меңгерген. Адал, әділ, тәртіпке бағына білетін, сөзге шешен адам екен. Қол астындағы жауынгерлері атама ұқсауға тырысқан. Соған қарап бой түзеген. Кездесу Алматы қалалық Корей ұлттық орталығының және мемлекеттік академиялық Корей музыкалық комедия театрының өнер ұжымдары қойған концертке ұласты.
Алматы экономика және статистика академиясында алғыс айту күніне және Наурыз мейрамына арналған Ұлы даланың жас дарындар атты мерекелік концерт өтті. Ұлы дала жастары жобасы аясында өткен концерт Қазақстандағы жастар жылына орай ұйымдастырылды. Барша қазақстандықтарды келе жатқан Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Және де осы бүгінгі өткізіп жатқан іс-шара осы Наурыз мерекесіне негізінде арналған. Өйткені Наурыз мейрамы бұл көктем мейрамы, жаңа жыл бастауы деп айтуға болады. Бұл жердегі іс-шараның негізгі мақсаты бұл студенттерге жаңағы өнер арқылы ұлтаралық мәдениетті насихаттау және де бір ұлтаралық толеранттық сана сезімді қалыптастыру. Екі академияның бір-бірімен қарым-қатынасының үлкен жақсылығы студенттердің қарым-қатынастары, ұстаздарының бір-бірлерімен қарым-қатынастары бүгінгі жаһандану кезіндегі өзінің қай жерде болмасын, білікті маман болса да, бірақ дегенмен де олар қай жерге барса да әрдайым өзінің ұлттық қасиетін, ұлттық тұлғалық үлкен жақсылығының барлығын білдіретін ол өзінің рухани жаназығы. Шараға қоғамдық бірлестіктердің өкілдері, Алматы қалалық қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің мәдениет, дәстүр және тілдерді үйрену бөлімінің мамандары, қаладағы жоғарғы оқу орындарының студенттері мен оқытушылары қатысты. Қазір академиялық ұтқырлық деген жоба бар, мобильность деп жатамыз, ол сол орайда біз басқа қалалармен де тығыз байланыста болсақ деген ниеттеміз. Жалғыз енді осы экономика және статистика академиясымен ғана емес, біз бұған дейін Қазақ ұлттық педагогикалық университетпен, аграрлық университетпен, онымен қоса қыздар педагогикалық ұлттық университетімен, одан қала берді өзіміздің Санжар Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетімен меморандумдарға қол қойдық. Біздің бір-бірімізге деген жалпы қазақты сөз бар, саусақ бірікпей, ине ілікпейді дейді. Сол біз ауызбіршілікте болғанда ғана біздің болашағымыз жарқын болмақ. Студенттердің күшімен даярланған концерттік бағдарлама сұлу сазды вокалдық шығармалардан тұрады екен. Дарынды жас әншілер орындаушылық шеберлігін көрсетіп, көрермендердің қошеметіне ие болды. Қазақстанның көпұлтты ел екенін, әртүрлі этностардың ұлттық мерекелерін, соның ішінде Наурыз, Рождество мейрамдарын бірге тойлайтынымызды мақтан етем. Институтымызда мәдени іс-шаралар жиі өтеді. Жыл сайын Наурыз мейрамын тойлаймыз. Наурыз мерекесі бізге Қазақстан Халқы Ассамблеясының символы іспетті көрінеді. Бұл жерде жағы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлының өзінің келіп отырған осы сара жолының арқасында осы біз тату бірлікте өмір сүріп жатырмыз. Осы барлық халық тату бірлікте өмір сүріп жатқаннан кейін бізге бұл өте осындай мерекелер жиі болған, бізге өте пайдалы және де өзінің оң нәтижесін беріп жатыр деген ойдамын. Жастар жылында экономика және статистика академиясы осындай концерттерді жиі өткізбек. Концерттерді қаладағы жоғарғы оқу орындарымен бірлесе ұйымдастыруда жоспарланып отыр. Мұндай іс-шаралардың негізгі мақсаты студенттерге патриоттық тәрбие беріп, рухани тұрғыда дамыту, дарынды жастарды қанаттандырып, өнеріне өріс ашу. Алматыдағы достық үйінде қалалық қоғамдық келісім кеңесінің тұрғын үй коммуналдық қызмет мәселесі жөніндегі мәжілісі өтті. Кездесуге осы салада қызмет көрсететін мекемелердің қызметкерлері мен монополияға қарсы қозғалыс өкілдері келді. Күн тәртібінде екі мәселе қойылды. Біріншісі, бүгінгі күні елбасымыз ерекше назар аударып отырған тұрғын үй коммуналдық қызметінің жайы. Өйткені әр отбасының бюджетіне электр қуаты, жылу, газ, коммуникациялық қызмет төлемдерінің тарифі елеулі әсер етеді. Екінші мәселе, этномәдени орталықтарды аккредитациялауға қатысты болды. Жұмыс істейтін орталықтар тізімге енгізіледі. Ал тек қағаз жүзінде ғана есепте тұрғандар өзінен өзі тізімнен шығып қалады. Бұл ретте Қазақстан Халқы Ассамблеясының тарифтерге қандай қатысы бар деген сұрақ тууы мүмкін. Біз адамдардың күнделікті тұрмысына тікелей әсер ететін әлеуметтік мәселелер жайлы сөз қозғап отырмыз.
халықпен тығыз байланыста жұмыс істейтін Қазақстан халқы ассамблеясының мұндай мәселелерге араласуы қалыпты жағдай. Связь народа ассамблея это неразрывно. Согласно поручению главы государства. Елбасы тапсырмасына сәйкес тарифтер төмендеп келеді. Мұны елдің бәрі бірдей байқай бермеуі мүмкін. Әйтсе де әркім қолындағы квитанцияларды мұқият қадағалап, пәтер иелері кооперативтеріне немесе компания басқармасына жиі-жиі сұрақ қойып отыруы керек. Сонда біз тарифтеріміздің қаншалықты өсіп, қаншалықты төмендегенін біле аламыз. Соңғы 3 жылда доллар курсының өскеніне қарамастан, бізде мемлекеттік қызмет тарифі көтерілген жоқ. Осы тақырыпқа байланысты әңгімені жалғастырайық. Кезінде Қазақстан халқы ассамблеясы мемлекеттік органдардың елбасы нұсқауларын дұрыс орындауын қадағалайтын қоғамдық ұйым ретінде құрылған еді. Сондықтан Қазақстан халқы ассамблеясы тариф мәселесінен де шет қала алмайды. Алматыдағы Горец би ансамблінің жетекшілері мен бишілерінің айтуынша, Кавказ би жай ғана өнер емес. Бұл Кавказды мекен ететін тау халықтарының тарихы, мәдениеті және философиясы. Олардың өмірінде бидің орны ерекше. Кавказ би қыздарды нәзік те әсем болуға, ал жігіттерді шыдамдылыққа, ерлікке, жауапкершілікке тәрбиелейді. Бұл туралы алдағы сюжетімізде толырақ баяндаймыз. Горец ансамблі 2009 жылы алғаш рет көп алдында өнер көрсетті. Осыдан 10 жыл бұрын алматылық Махмуд Уйсуков жары Зульфияға шағын би студиясын ашып берген еді. Дағыстанда туып өскен, сонда жүріп хореограф мамандығын алған зайыбына ол осылайша ерекше сый жасаған. Горец ансамблі мүшелерінің саны жылдан жылға көбейіп келеді. Репертуар ауқымы да кеңейіп, ансамбль бишілерінің кәсіби шеберлігі де шыңдала түсті. Көп ұзамай ансамбль тек өз елімізге ғана емес, елімізден тыс жерлерге де танылды. Бүгінде Горец би ансамблі республикалық және халықаралық деңгейдегі үлкен байқаулардың жеңімпазы атанып, талай рет жүлде алған айтулы өнер ұжымы. Ансамбльге қатысып, би үйренем деушілер де өте көп дейді Махмуд Юсупов. Бұл өте қуанарлық жай. Өнер жолындағы ізденісте шек жоқ. Жаңа би үйреніп, шеберлігімізді шыңдай түсуге тырысамыз. Шығармашылық ізденіс жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Ансамбль құрылғаннан бергі 10 жыл ішінде халық ықыласына бөленді. Ата-аналарда балаларының халық би мектебінен көп нәрсе үйренетінін түсінді. Алғашқы сабағымызға бар болғаны 3 адам келген болса, қазір ансамблімізде 170 биші бар. Олар жас шамасына қарай 6 топқа бөлініп, өнер көрсетеді. Әйтсе де біз санға емес, сапаға мән береміз. Барша қазақстандықтарды Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Ойымыз бір жерден шығып, ынтымақ бірлігіміз арта бергей. Баршаңызға мол бақыт, мықты денсаулық тілеймін. Горец ансамблі 10 жылдық мерейтойын көктем мерекесі Наурыз қарсаңында өткізді. Алматыға Алатау дәстүрлі өнер театры сахнасында жас бишілер ансамблі репертуарындағы бақташылар биі, авар биі сияқты ең үздік композицияларды, сондай ақ лезгинка биінің әр түрлі нұсқаларын орындады. У нас сегодня очень насыщенная программа. Бағдарламамызда алуан түрлі терең мазмұнды билер көп. Концертте Кавказ билерін барынша қамтуға тырыстық. Дағыстанның өзінде 10-нан астам этникалық топ бар. Олардың бәрінің билерін үйреніп болған жоқпыз. Алдағы уақытта репертуарымызды жаңа нөмірлермен толықтырып отырмақпыз. Соңғы кезде орындап жүрген хореографиялық композицияларымыздың бірі «Кавказ попурье» деп аталады. Көп биші қатысатын бұл күрделі нөмірді шәкірттеріміздің аналары орындайды. Қазақстан халқы ассамблеясы мен Ресей Федерациясы консулдығының алғыс хаттары ансамбль мүшелері үшін тосын сый болды. Алғыс хаттарды Алматы қалалық орыс этномәдени бірлестігінің төрағасы Всеволод Лукашов пен Алматы қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының төрағасының орынбасары Қазбек Мамсуров тапсырды. Өнер ұжымын Алматы қалалық Дағыстан этномәдени бірлестігінің төрайымы
Хадижат Уайсова да құттықтады. Творческий коллектив ансамбля. Горец ансамблінің шығармашылық ұжымы Алматы қалалық Дағыстан этномәдени бірлестігінің ажырамас бөлігі іспетті. Ансамбльдің 10 жылдық мерейтойына арналған концертке қатысатынымызға қуанып отырмыз. Ұлттық мәдениетімізді насихаттауға үлкен үлес қосып жүрген ансамбль ынтымағы жарасқан ұжым. Ансамбль мүшелері бір-біріне тілектес, ақ жарқын, ақ көңіл жандар. Барша қазақстандықтарды Наурыз мейрамымен құттықтаймын. Біз қашанда көктемді асыға күтеміз. Шуақты мереке Наурыз жақсылықтың, ізгіліктің бейнесі іспетті. Баршаңызға мерекелік көңіл күй, мықты денсаулық тілеймін. Ынтымақ бірлігіміз арта берсін. Мира и дружба. Павлодардан, Қарағандыдан және Ақтөбеден келген Горец ансамблінің достары ән мен биден шашу шашып, мерекенің көрігін қыздыра түсті. Өздері тұратын қалаларда Кавказ халқының би өнерін насихаттаумен айналысатын олар Горец ансамблін үлгі тұтады. Бізге қарағанда, олардың би қоюда және концерттік бағдарлама дайындауда тәжірибесі мол. Горец ансамблі мүшелерімен ылғи да ақылдасып кеңесіп отырамыз. Әр түрлі іс-шараларда жиі бас қосамыз. Бұл ансамбльдің өнерін сөзбен айтып жеткізу қиын. Олардың биін көзбен көріп, тамашалағанға жетер ештеңе жоқ. Ансамбльге шығармашылық ұзақ ғұмыр тілеймін. Алар асулары биік болсын. Би өнерін қадірлей білетін шәкірттері көбейе берсін. Осыдан 3 жыл бұрын Ақтөбеде «Сердце Кавказа» деп аталатын ансамблімізді құрдық. Содан бері осы ұжымға қарап бой түзеп келеміз. Шығармашылық өсу жолындамыз. Қазақстандағы би ұжымдарының жұмысына ұдайы зер салып жүреміз. Өз ара тәжірибе алмасып, жақын араласып, бір-бірімізге қолдау көрсетеміз. Горец ансамблі жетекшілеріне, хореографтарына және бишілеріне мықты денсаулық. Шығармашылық табыс тілейміз. Ансамбльдің шығар белестері биік болсын. Кавказ халқының билері орындаушыларды да, көрермендерді де жігерлендіріп, бір серпілтіп тастайды. Көрермен бойға жігер, көңілге қуаныш сыйлайтын Кавказ билерін құр қызықтап қана қоймай, қосыла билегісі кеп тұрады. Бишілердің ұршықтай үйірілген қимыл қозғалысы таңдай қақтырады. Осындайда жас орындаушылар би өнерінің шеберлік сырларын қалай меңгерген деген сұрақта еріксіз ойға оралады. Ансамбль мүшелерінің бәрі де би өнерін ерекше жақсы көреді. Ынтымағы берік өнер ұжымы қашанда көрермен көңілінен шығуға барын салады. Жас бишілер шеберлігінің сыры осында болса керек. Сөз соңында айтарымыз, Горец ансамблінің есігі Кавказ биін үйренем деушілердің бәріне айқара ашық. Міне, жарты сағат тез өте шықты. Алдағы уақытта да тартымды бағдарламалар ұсынып, көңілдеріңізден шығуға тырысамыз. Егер қызықты тақырыптарыңыз болса, хат жазып, телефон шалып хабарласыңыз. Немесе редакциямызға келіңіз, қуана қарсы аламыз. Бір аптадан кейін, дәл осы уақытта, Қазақстан ұлттық арнасында жүздескенше.